Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермен, эфирде иман шуағы. Қазақта кең болсаң, кем болмайсың дейді. Қол ашықтың жол ашық деп жатамыз. Ендеше бүгінгі тақырыбымыз дәл осы жомарттық жайында. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы төрағасының бірінші орынбасары Наиб мүфти, Республикалық Әзірет Сұлтан мешітінің бас имамы Наурызбай Қажы Тағанұлы. Қош келдіңіз. Енді исламда жомарттық жайында көп айтылады. Осы исламдағы жомарттық турасында өзіңізден сұрай отырайық. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алла тағаланың атымен бастаймын. Әрине біздің дініміз, ислам діні, әрбір мерекесінің өзінде, әрбір ұлы мерекелерінің өзінде садақа беруге шақырады және садақаның ерекше сауабы бар екендігін айтып отырады. Соның бірі мысал үшін жұма күнінің өзі мұсылман үшін мейрам күн. Пайғамбарымыз Алланың оған салауаты мен сәлем болсын хадистерінде айтады, жұма ол күндердің сұлтаны және жағдайы келмейтін, қажылыққа барылмайтын адамдар үшін қажылықтың сауабын алатын ұлы күн дейді. Осы күндерде берген садақалардың сауабы ерекше болатындығы айтылады. Және де білсек, ораза айында ораза ұстаушылар, жалпы мұсылмандар пітір садақасын береді. Пітір садақасы 30 күн оразаның ішінде берілуі тиіс. Және ол садақа кімге беріледі десек, тағы да сол мұқтаж жандарға беріледі. Осының барлығы мінекей біздің дініміздің қайырымдылыққа, жомарттыққа адамдарды шақырудың бір үлкен бір жаңағыдай символы дейміз, үлкен бір сондай белгісі. Ал енді құрбан айт күндерінде, құрбан айтты біздің ұлы мейрам, ол күндерде құрбандық шалынады. Көп адамдар кейде мал шалынып жатқан кезде ой, малды шетінен қырып жатыр деген сияқты түсініктерді айтып жатады. Жоқ, ол мал қырылып жатқан, ол малдың барлығы, сойылған малдың шарты ол бүтіндей, немесе 3-тен 1 міндетті түрде жағдайы нашар, мұқтаж жандарға берілуі тиіс. Бұл деген сөз мұсылманның әрбір ұлы мейрамдарының барлығында дерлік адамдарға қайыр жасау, жақсылық жасау менен жалғасын тауып жатады. Ораза айтында болсын, басқа қасиетті ашура күндері бар, басқа күндердің барлығында да садақа берудің ерекшелігі біздің дініміз көп кітаптарда айтылады, және ғалымдарымыз бұны айтады. Ибн Аббас, Алла ол кісіге разы болсын, дүниеде адамдардың көшбасшылары олар жомарттар дейді. Дүниедегі, осы дүние өмір сүріп жатқан сіз бен біздің дүниеміздегі адамдардың көшбасшылары олар жомарттар дейді. Ал ақыреттегі көшбасшылар адамдар олар тақуалар дейді. Шынында да бұл дүниеде жаңағыдай кім халықты көп ойлайды, кім жаңағыдай жағдайы, жаңағыдай мұқтаж жандарға көп көмектеседі, оны ел, халық оны жақсы көреді. Әрине бұның өзіндік шарттары бар. Мысалы, адамға жағу үшін емес, Аллаға жағу үшін біз бұны істейтін болсақ, бізге Алла тағала ненің жақсы, ненің жаман екенін бізден артық білуші. Егер біз халық бізді жақсы көргенді қаласақ, Алланың айтқанын орындасақ, Алла сол ниетті бізге береді. Мысалы, кез келген адам елдің батасын алғысы келеді. Кез келген адам өзіне елдің сол дұға тілек жасағанын жақсы көреді. Бәріміз пендеміз. Мысалы, бір адам сізде естісеңіз, пәленшенің сыртынан пәленше осылай дұға тілек жасап десе, кез келген адам қуанады. Бұндай абыройды адам сатып ала алмайды. Бұндай абырой жақсылықпен, ізгі ықыласпен келеді. Егер адам баласы жомарттық жасаса, барынша адамға көмектессе, ол не халықтың арасында ол тез тарайды, және ол халық оны тез танитын болады, оған тілекші болады. Қазақта сөз бар, Аллаға жағам десең азанды бол, халыққа жағам десең қазанды бол дейді. Бұл деген сөз, халыққа ас берсең, тамақ беріп күтсең, мысалы бізде керемет қазақтың салты бар, біз көбіне үйімізге қонақ шақырамыз. Кішкентай бір себеп болса, әйтеуір шайға шақырып, тамаққа шақырып жатамыз. Бұның барлығы жомарттықтың белгісі. Суфиян ибн Уайн айтады, жомарттық деген дін бауырыңа жақсылық жасау. Және олар үшін мал шығару дейді. Қараңызшы, жомарттық деген дін бауырыңа жақсылық жасау, және олар үшін құрбандық, олар үшін жақсылық жасау дейді, құрбандық шығару дейді. Бұл ғалымдардың айтқан сөздері. Барынша мұсылман адам бір-біріне көмек жасау жөнінде осылай біздің ғалымдарымыз айтып кеткен. Және Алла субхану тағала қасиетті Құранда айтады, Бақара сүресінің 273 аятында Алла тағала қандай қайыр садақа берсең де, Алла тағала оның бәрін біледі дейді. Алла тағала қасиетті Құранда айтады, қандай қайыр садақа берсең де, Алла тағала оның
біледі. Яғни Алла Тағала оны көреді, оның сауабын береді, оның есесін береді адам баласына. Бұл да міне Алла Субханала Тағаланың бізге, жалпы мұсылман адамына қаншалықты жақсылық жасағанды, сауабын үлкен екендігін осы аяттардан біз түсінуімізге болады. Қанша жақсылық жасасаң да Алла оны біледі дейді Алла Субханала қасиетті Құранда. Келесі аяттарда Алла жолында не жұмсасаң да Алла Тағала міндетті түрде оның орнын толтырады дейді. Алла Тағаланың жолында не жұмсасаң да Алла Тағала оны міндетті түрде орнын толтырады дейді. Ол рызық берушілердің ең қайырлысы, яғни Алла Тағала рызық берушілердің ең қайырлысы. Ал енді қандай жақсылық жасасаң да, қандай дүние жұмсасаң да Алла Тағала оның орнын толтырады дегені, бұл әлем жаратқан Раббымыз Алла Тағала. Біздің дүниемізге береке беретін Алла Тағала, бізді бай етіп сынайтын Алла Тағала, кедей етіп сынайтын Алла Тағала. Сондықтан Аллаға иман етіп, егер Құдай Тағала бізге бір дүние беретін болса, сол дүниемізден қайыр жасайтын болсақ, иншалла оның орны толады. Оған нақты дәлел ол Алланың қасиетті Құрандағы жоғарыда айтқан аятымыз. Ислам туралы айтқан кезімізде жомарттық жайында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды айтпау кету мүмкін емес. Ендеше ол кісінің жомарттығы тіпті жаңағы Рамазан айында ораза кезінде жомарттығы еселенетін деп жатамыз. Соған да бір тоқталып өтсеңіз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жалпы Айша анамыз айтады, өте жомарт жан еді дейді. Ал енді Рамазан кіріп келген кезде ол кісінің жомарттығы одан бірнеше есеге артатын еді дейді. Яғни ол кісі Рамазан айында өте көп көмектесетін дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өткен кезде ізінде үйінде бір сынық нан ғана қалып еді деген риуаяттар бар. Яғни ол кісі дүние жинамаған, артына дүние қалдырмаған, бар дүниесін сол өзіне және елге жұмсап кеткен, сондай бір үлгі бізге көрсетіп кеткен қасиетті біздің пайғамбарымыз. Пайғамбарымыз жөнінде, жомарттық жөнінде айтатын болсақ, өте көп, бұл ұзақ әңгіме. Соның біріне егер тоқталатын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жалпы жомарттық жөнінде көп үлгі көрсеткен. Соның бірінде бір күні бір пайғамбарымыздың заманында бір кедей сахаба болады, кедей жағдай нашар. Сол кісінің көршісі бір бай кісі болады. Бір күні екеуі, сол бай кісі мен кедей кісі үйінің жаңағы шекарасын бөлген кезде, екі үйдің арасында бір құрма ағашы болады. Сол құрма ағашынан күн көретін болады кедей кісі. Үйді бөлген кезде құрма ағашы байдың үйінің жаңағы шеңберінің ішінде қалып қояды. Сонда кедей кісі сұрайды, мына менің бала-шағам қиналады, сенің жағдайың бар ғой, бұл құрманы маған бере салсаң дейді. Сонда ол кісі оған көнбейді. Бұны естіген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам келіп, жаңағы бай кісіге өтініш жасайды. Ана кедей кісіге көмектесу жөнінде. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, сіз енді жағдайыңыз бар ғой, осы құрманы Алла разылығы үшін осы кісіге берсең, ертең Алла Тағала саған үлкен сый береді осы жөнінде. Сенің бір құрмаңа Алла Тағала ертең 600 құрмалық жаңағыдай бақ береді қияметте жәннаттан саған дегенде, ол кісі оған көнбейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның кішкене көңіл түсіп кетеді. Ана кісіге көмектескісі келеді, бірақ ана оған бай кісі көнбей тұрғанда. Бұны көрген сахаба, пайғамбарымыз сахабаларының бірі, о Алланың елшісі, егер де мен осы құрманы ана бай кісімен келісіп, мына кедей кісіге алып берсем, Алла Тағала маған жәннатта жаңа берген уәдені маған бере ме дейді. Сонда пайғамбарымыз әрине береді дейді. Сонда сахаба өзінің бір 600 топта жаңа несі болады, бағы болады, құрма бағы. Соны келіп байымен сөйлеседі бай кісімен. Мына құрманы маған берсең дейді, мен саған 600 топтық бағымды берем орнына дейді. Бай келіседі, жақсы берсең мен саған берем деп. Сонымен қысқасы сахаба бағына барады, бағының ішінде үйі болады. Сонда әйеліне айтады, сен балаларды алып шық, біз енді бұл жерде тұра алмаймыз, өйткені мен бұны басқа бір кісіге беріп жатырмын дейді. Сонда балалары бірге еріп шыққан, қолында құрмалары бар екен балалардың. Сонда балаларына айтады, мына құрмаларды балаларым тастаңдар, енді бұл біздікі емес. Бұл біздің құрма емес, өйткені бұны біз біреуге беріп қойдық деп, Алла бізге басқа жақтан дүние берсін дейді. Сонда әйеліне айтады, мен осындай жағдай болды пайғамбарымызбен, мен бұл бақты осылай кісіге бердім, осылай айырбастадым дейді. Бір құрма ағашынан мына бақты айырбастадым дейді. Сонда әйел айтқан екен, бұл кезде жаңа сахабалардың әйелінің имандылығын айтып кету керек. Сонда айтады, сіз өмірде өте жаңағыдай бір ұтымды сауда жасайтын кісі едіңіз. Әрқашан бір жақсы берекелі сауда жасаушы едіңіз. Бірақ сол саудалардың барлығынан
бүгінгі саудаңыз өте берекелі болған екен деген екен. Сол сахаба кейіннен риуаяттарда айтады, бұл дүниеде өте дәулетті болды дейді. Оның дүниесіне Алла тағала береке берді. Бүгінгі біз жаңа айтқан тақырыбымызда Алла тағала біреуге бір нәрсе берген кезде оның орнын толтырады деген мінекей осы. Сондай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өмірдегі жомарттықтары өте көп болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әрқашан үйіне келген кісіні жаңағыдай ас бермей қайтармаған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әрқашан сахабаларға жомарттық жөнінде айтып, тіптен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қасында Абу Бәкір Сыддықтың өзі жомарттықта алдына жан салмаған. Одан артық ешкім жомарттық жасай алмаған. Тіптен Хазіреті Омардың өзі біз қанша тырыссақ та, Абу Бәкір, сізге жете алмадық қой деген айтқан сөздері бар. Енді дінімізде жомарттық жасаудың ең биік дәрежесі исар деп аталады екен. Осының мағынасына өзіңіз бір тоқталып өтсеңіз. Біздің дінімізде жалпы осындай түсінік бар. Исарға ойлы жалпы жомарттықты үшке бөліп қарастырады. Соның біріншісі ол ас-саха дейді. Ас-саха деген жомарттық бар. Бұл жомарт адамдар, бай дәулетті адамдар, егер біреуге көмек берсе, өзіне ешқандай бір зиян тимейді. Дүниесі мол, біреуге көмек берсе де дүниесіне ешқандай бір ешнәрсе кеміп қалмайды. Бұл жомарттықты ас-саха деп айтады. Осындай жомарттық бар. Әрине бұның да үлкен сауабы бар. Ал екінші жомарттыққа келетін болсақ, ол әл-жуд дейді. Бұл жомарттық дүниесінің көп бөлігін қайырымдылыққа беріп, аз бөлігін өзінде алып қалатын жомарттарды айтады. Бұны әл-жуд деп аталады. Ал енді үшінші түріне келетін болса, ол исар дейді. Ол өзіне қажет болып тұрса да өзгеге мұқтажға бере білуді ал исар деп аталады. Ал Құдама бұл жөнінде айтады, жалпы исар жөнінде. Бұл өзіне қажет болып тұрса да өзгеге беру, көмектесетін адамдарды ол осындай исар деген жомарттыққа жатқызған екен. Ал енді қасиетті Құранда Алла тағала айтады, олардың көңілдерінде, момындерге бергендерінде кірбің болмайды. Олардың көңілдерінде исар жомарттары момындерге берген кезде олардың көңілінде кірбің болмайды. Біреуге адам көмектескен кезде бұл бәрімізге қажетті дүние, кейде бұны біліп тұрып адам кейде естен шығарып алуы мүмкін. Егер сіз біреуге көмектессеңіз, кірбің етпеуіңіз керектігін айтып тұр. Шын ниетпен, разылықпен, шынайылықпен бердіңіз бе, демек соны қуанышпен, бір ризашылықпен беру керек. Мінекей бұл садақаның ең үлкені. Ал сондай-ақ өздері таршылық пен мұқтаждыққа жаңағыдай таршылық пен мұқтаждықта бола тұра, сол барын кішкентай бір бөлігін берген адам, мінекей бұл жаңағы исар деген жомарттықтың, жомарт адамдардың бойында болатын қасиет. Хазіреті Али айтады, Алла ол кісіден разы болсын, әл-исар иманның жоғарғы сатысы деген екен. Әл-исар жомарттықтың, осы исар деген жомарттық адам бойында болса, ол иманның ең жоғарғы сатысы деген екен. Шынында да мұқтаж жандар көп қой өмірде. Бірақ енді кейде біздің жаңа қазақта да айтады, жалғыз атын сойдырып, жүгеннің қолында ұстап қалған қазақпыз дейді ғой. Біз шынында да біздің қазақтардың ішінде исар сипат жомарттар өте көп болған. Қазір де бар. Мысалы бізде құдай қонақ деген бар, ұғым бар. Үйіңізде дүние бар ма жоқ па, үйіңізге қонақ келсе, барыңызды бересіз. Пайғамбарымыз саллаллаху заманында пайғамбарымыз саллаллаху бір кісі әрқашан көмек алып тұратын болады. Соның бір кезекті тағы бір сұрап келген кезде пайғамбарымыз саллаллаху жағдай болмайды. Яғни сол уақытта оған беретіндей қолында дүниесі болмайды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху айтады, сен менің атымнан қажетті нәрсеңді ала бер, кейін мен оның ақысын өтеймін дейді. Яғни өзін кепілдікке қойып, менің атымнан ала бер, кейін оны өтеймін дейді. Сонда Хазіреті Омар бұны естіген кезде пайғамбарымыз, о Алланың елшісі, сіз бар кезде бердіңіз ғой, жоқ кезде бермесеңіз, Алла Тағала сізді бұл үшін жауапқа тартпайтын шығар дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұны естіп, кішкене ұмытпайды Хазіреті Омардың сөзін. Сонда сахабалардың бірі, о Алланың елшісі, бере беріңіз. Аршының иесі Алла сізді ұмытпайды, сізге міндетті түрде иншалла көмектеседі деп айтқан екен. Яғни бұл жерде жаңағыда исар деген жомарттықтың белгісі ғой. Жоқ бола тұра, өзін кепілдікке қойып адамға көмектесу. Және бұл жердегі сахабаның, келесі сахабаның аршының иесі, жаббар жаратушы
Алла тағала бұл жақсылықты көріп біліп тұрады. Өйткені жаңа жоғарыда біз Құранда айттық, әрбір жасаған жақсылығымызды Алла біліп тұрады дедік. Демек Алла тағала Алла разы үшін жасаған жақсылығын иншалла оны қолдайды, және оны Алла ол кісіге көмектеседі деген сөз. Сонда да келесі сахабаның айтқан сол екен, аршының иесі Алла тағала сізді ұмытпайды, міндетті түрде оның орнын толтырады деген екен. Енді біздің жалпы қазақ халқында жомарттың қолын жоқтық байлайды деп жатамыз. Кейде ниет етіп бергісі келіп жататын адамдар бар. Жаңа өзіңіз айттыңыз, тіпті арамызда атымтай жомарттар бар деп. Осы дінімізге, мешітке, жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының осы жасап жатқан жақсылықтар турасында өзіңізден сұрай отырайық. Жалпы біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының, яғни муфтияттың 4 бағытқа жалпы басымдылық берген. Соның бірі қайырымдылық. Барынша қайырымдылық жасау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадисі бар: егер сіздерден біреу көмек сұрап келсе, барынша көңілін қайтармаңдар, қолдан келгенше көмек жасаңдар дейді. Жаңа жоғарыда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өзінің қолында жоқ бола тұрып, өзін кепілдікке қойып көмек бергенін жаңа айтып өттік. Ал енді бір адамға көмек берсеңіз, оны міндет қылмай беріңіз дейді тағы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи. Адам көңілмен беру керек көмекті. Сол сияқты Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы біз 4 бағыттың бірі жөнінде мына имамдардан ай сайын есеп алып отырамыз. Бір айда қанша имам қалай адамдарға көмектесті. Бұл имамдардың жұмысының бір бөлігі ретінде қаралады. Соны барынша енді әрине біздің дінімізде бір берген көмекті өзгеге айтуға болмайды, оны білесіздер. Оң қолың берген садақаны сол қолың сезбе дейді. Дегенмен қазір заман болғаннан кейін күдік болмасын, жасалып жатқан жақсылықты ел білсін, мүмкін ол басқа адамға бір ғибрат болар деген мақсатта оны жазып көрсетіп жатамыз. Кейбір бөліктерін жалпы бәрін әрине жазып жатпаймыз, өйткені кейбір кісілерден ұят, кейбіреулер айтады, бізді суретке түсірмесеңіздер, біз жөнімізде жазбасаңыздар, біз ұяламыз, елден танысымыз бар, туысымыз бар дейді. Ол да түсінікті жағдай. Сондықтан барынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ең жақсы садақа ол бергенді ұмытып кету дейді. Сондықтан біреуге көмектессеңіз, оны ұмытып кетуіңіз керек. Өйткені міндетті түрде сіздің жасаған жақсылығыңызды Алла біледі, және ол үшін сізге Алла тағала жақсылық жасайды. Сол сияқты Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мысалы мына ораза кездерде көрдіңіздер, мына бұқаралық ақпарат құралдардан біз барынша әртүрлі қайырымдылық шаралар ұйымдастырдық. Осы Рамазан керуені атты үлкен жобаны іске қосты. Ол көптеген өңірлерде жалғасын тапты. Мақсат әйтеуір шамамыз келгенше біреуге көмектесу. Және де мынау ораза кезде айттық бізден деген жобада жаңағыдай барынша көмек жасадық. Құрбан айт кезде еттер таратамыз. Және мынау мектеп маусымында балдарға барынша әйтеуір мектеп формасын алып беруге, мектеп оқу құралдарын алып беруге тырысып жатамыз. Неше жыл болды, ол дәстүр осы кезге дейін жалғасып келе жатыр. Мінекей осындай қайырымдылық шараларын Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ұйымдастырып келе жатыр. Муфтияттың өзінде өзіңіз білесіз, зекет қорының ұйымдастыруымен көптеген кісілерге жаңағыдай қайырымдылық жасады. Жаңағыдай көп үлесі жаңағыдай баспанаға деген сондай мұқтаждың мұңын бөлісі. Мұқтаждың мұңын бөлісі атты осындай қайырымдылық жобаларды біз қолдан келгенше жасап жатырмыз. Сол көппен жиналып, жаңағыдай 1000 теңгеден 500 теңгеден халық жиналып, жаңағыдай бір кей пәтер алып беру. Жақында мына біздің бас муфтиіміз, хазіретіміз Түркістанға барып 67-ші пәтерді берді мысалы мұқтаж жандарға. Осындай көптеген шаралар. Ораза кезде өзіңіз 500 теңге ауызашар деп біздің жастарымыз, жастар секторы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына жас мамандардың ұйымдастыруымен осындай акциялар өткізілді. Студенттерге жаңағыдай көптеген ауызашарлар, 1000-ға жуық адамға ауызашар берілді. Осының барлығы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының атқарып жатқан қайырымдылық бағытындағы жұмыстары. Әрине бұл жалғасын табады, әлде де жасалып жатыр. Қолдан келгенше бұны шамамыз келгенше ары қарай жалғастыратын боламыз. Өзіңізге студиямызға келіп, ойлы уағыздарыңызбен керемет осындай жомарттық жайындағы өсиет әңгімелеріңізге Алла разы болсын, амандық тілейміз. Қадірменді көрермен, бүгінгі студиямыздың қонағы болған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы төрағасының бірінші орынбасары наиб муфти Наурызбай Қажы Тағанұлы болатын. Амандықта жүздесейік.